23 қазанда Алматы қаласы Әуезов ауданы білім басқармасына қарасты нөмірі 34-ші Бөбекжай балабақшасында мектепке дейінгі білім беру саласындағы халықаралық ынтымақтастықты нығайту және заманауи педагогикалық тәжірибе алмасу мақсатында мектепке дейінгі білім берудегі мәдениетаралық жобалар, елдер арасындағы тәжірибе алмасу атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Биылғы конференцияның басты бағыты кросс-мәдениет жобалары Азия және Еуропа тәжірибесі тақырыбына арналды. Конференция бағдарламасы Астана қаласы, Қостанай облысы, Алматы қаласы қалалық мектепке дейінгі ресурстық орталығының маманы және мектепке дейінгі ұйым басшылары, басқа да өңірлерден келген қонақтарды күтіп алу шарасымен басталды. Балабақша меңгерушісі Сейделиева Сәуле Кажымбаевна бастаған қонақтар алқасы тәрбиеленушілер тарапынан ұйымдастырылған кіріктірілген іс-әрекетін тамашалады. Қазақ халқының дархан даласының байлықтары мен салт дәстүрін бейнелейтін іс-әрекет арқылы балалар өз дағдыларын қонақтарға ұсынды. Қонақтар алдымен Каспий теңізін жайлаған Ақтау қаласының тұрмыс тіршілігін бейнелейтін ортада балалардың іс-әрекетін тамашалады. Ақбота мектеп-алды тобының жетекшісі Нысанбаева Бақтыгүл Сатыбалдиевна тәрбиеленушілермен өз кезегінде Каспий теңізінде қызыл кітапқа енген қоқиқаздың флорамыз бен фаунамызды дамытуға тигізер әсері мен бекіре балығының адам ағзасына пайдасы жөнінде білімдерін көрсетті. Ұйымдастырылған кіріктірілген іс-әрекет барысында балалар алқызыл қоқиқаз мүсіндеу әрекетін қонақтарға бірге жүргізуді ұсынды. Бала тілі бал демекші, қонақтар балалармен бірге мүсіндеу әрекеттерін орындады. Келесі аялдамада тәрбиеші Алдабергенова Жанат Маратовна тәрбиеленушілермен қонақтарды киелі Түркістан қаласының 4 түліктен алынатын өнімдермен таныстырды. Балалар дастарханға қойылған ет және сүт өнімдермен қатар қазақ халқының дастарханынан табылатын ірімшік, жент, қазы-қарта өнімдерінің қалай жасалатыны туралы әңгімелеп берді. Қонақтар қалтаға құйылып дайындалған қатықтан балалар жасаған маржандай тізілген құрттардан дәм татып, балалармен бірге құрт жасады. Кейінгі кезекте қонақтардың назарына халқымыздың ежелден келе жатқан алаша тоқу қолөнерін бейнелейтін іс-әрекет ұсынылды. Білікті маман балалар мен қонақтарға алаша тоқу өнерінің қыр-сыры туралы әңгімелеп берді. Түрлі түсті жіптерден өрнектеліп тоқылған көздің жауын алатын алашалар мен ұлттық нақыштағы сырға, білезік, шашпау балалардың қолдарынан тізіліп шыққан моншақтар қонақтардың қызығушылығын оятты. Өз кезегінде балалар қазақ халқының ұлттық әшекейлерін қыз-келіншектер қай жаста, қандай түрін қолданатын әңгімелеп берді. Ұйымдастырылған кіріктірілген іс-әрекетті жүннен жасалған бұйымдар, яғни киіз басу және киіз бетіне ою өрнектермен әсем суреттерді бастыру әрекеттері жалғастырды. Қонақтар киіз бетіне түрлі түсті жүннен сурет бастырып салды. Келесі аялдамада тәрбиеші Дулятова Назугум Абдусаламовна бастаған Сұңқар мектеп-алды тобы тәрбиеленушілері жердің жомарттығы әр тілімде ұйымдастырылған кіріктірілген іс-әрекеттерін қонақтардың назарына ұсынды. Балалар қонақтарға өздері дайындаған дәмі тіл үйірер тәттілермен асқабақ қосылған дәмді наннан дәм таттырды. Балалар аналармен тәттілерді қандай дәмдеуіштер қосып жасағаны туралы әңгімелеп берді. Сүйріктей саусақтары мен қамыр жайған балалардың өнерлеріне қонақтар тәнті болды. Ұйымдастырылған кіріктірілген іс-әрекеттерді Гүлдер мектеп-алды тобы тәрбиешісі Ким Елена Сергеевнаның тәрбиеленушілерінің дәрумендердің сиқырлы әлемі іс-әрекеті жалғастырды. Қонақтар балалар дайындаған смузилер мен жемістерден құралған кәуіптен дәм татты. Балалар әр жемістің бойында кездесетін дәрумендер туралы білімдерімен бөлісті. Жобаның тұсаукесері, жобаның модераторы әрі жетекшісі, тәжірибелі педагог, ұлттық руханиятты ұлықтап жүрген Сейделиева Сәуле Кажымбаевнаның ұлттық мұра сандығы атты баяндамасымен және балабақша әдіскері Абдулова Меруерт Молдагалиевнаның мейірімділік дәні мастер-классымен басталды. Қонақтар Алматы қаласының символы болған балалардың қолынан жүннен жасалған апорт алмасының әсемдігіне сүйсініп, әдемі құмыраларға мейірімділік дәнін екті. Конференцияны тәрбиеленушілердің қатысуымен құралған бишілер тобының домбыра биі жалғастырды. Әсем биді тамашалаған қонақтарға келесі кезекте музыка жетекшісі Еңсебаева Меруерт Сериковнаның тәрбиеленушілерінен құралған әсем оркестрі Абай Құданбаевтың Көзімнің қарасы композициясын орындап берді. Қонақтар дархан даламыздың әсем әуеніне бөленіп, балалардың өнеріне жоғары баға берді. Астана қаласынан арнайы келген нөмір 62-ші Нұрсәуле балабақшасының әдіскері Қайырбекова Гаухар Төлегеновна және тәрбиеші Сейтқасымова Жұлдыз Байсұлтановна қонақтармен балабақшада балаларды ұлттық құндылықтар негізінде тәрбиелеу атты іс тәжірибелерімен бөлісті. Қонақтар ерекше әсер алған сәттердің бірі тілек ағашы болды. Әр қатысушы өз тілегін қағазға жазып, ағашқа іліп, естелік суретке түсті. Бұл дәстүр бірлік пен достықтың, мейірім мен ізгіліктің нышанына айналды. Конференция бағдарламасы аясында құндылық кеңістіктері көрмелері ұйымдастырылды.
Жұлдызды әлем көрмесінде балалардың шығармашылық жұмыстары мен макеттері қойылса, асыл қазына әлемі бөлімінде ұлттық бұйымдар мен дәстүрлі киім үлгілері таныстырылды. Жасыл ғажайыптар әлемі экологиялық бағыттағы балалар еңбектеріне арналды. Ал күз жомарттығы көрмесінде табиғи өнімдер мен қолөнер бұйымдары көрермен назарына ұсынылды. Қорытындылай келе, бұл конференция мектепке дейінгі білім беру саласындағы халықаралық әріптестікті жаңа деңгейге көтеріп, ұлттық және әлемдік педагогикалық идеялардың тоғысу алаңына айналды. Мұндай игі шаралар арқылы педагогтер тек кәсіби тұрғыдан дамып қана қоймай, жас ұрпаққа рухани бай, мәдениеті биік, заманауи ойлы азамат тәрбиелеу ісінде бірлесе қызмет етудің маңыздылығын терең ұғынды.